Келет, көкпар кийимен келет, тренери болот басында. Команда көкпар кош, команда көкпар шабат. Жаппай көкпар үйрөк сөйлөмө, жаппай көкпар шабат Аллах берсе. Сүйтүп мотивация жасау керек мына жаштарга үйрөтү керек. Э, атқамын, атқан менен казак бай атабабыз киши кайтып оралат деген әңгіме келебиз бәрimiz. Биз атабабыз неше мықты болған? Бір айналдыра 4-5 батыр болды дейсің ба? Біздің атабабымыздың бәрі батыр болған, текті қазақ ұрпағымыз. Қазір қараш қалада жастардың бәрі. Атқан мінбеген жігіттер қандай болып отыр? Сырға тағып қалада жүр. Шашы бөгес-бөгес қалада жүр. Бір-біріне қол ұстасып сүйісіп қазақтың жігіттері. Намыстамаймыз соның бәріне. Сол үшін осының бәрін жеткізіңдер жоғары жақтың бәріне. Өкіметтен жоқ дегенде жылына осы солтүстік өңірлеріне 4 рет 5 рет тендер объявлять етіп, хотя бы көкпар поддержать етсе, үлкен-үлкен салымдар берсе, мыналардың бәрі аталады. Мемлекеттің ақшасы. Жоқ, соны айтып отырмын мен. Хотя бы 4-5 рет тендер объявлять етіп, жылына 4-5 рет көкпар берсе, қомақ тұрып. Мынаның бәрі аттар ат ұстайды. Қазір ат ұстайды, 5 мың теңге, 10 мың теңге салымдар болады. Бұл аттың жеміне жетпейді, шөбіне жетпейді. Сол үшін атты да тәрбиелейді. Өздері де спорт залға барады. Ішімдік, шегімдік деген бәрін тастайды. Отсы өзі нағыз қазақпыз боламыз баяғыдай. Намыс оянады. Намыс оянады. Қазір мына тұрған любойынан қазір үндемей тұр ғой қазір, сөз айта алмайды сөйлесең. Атты өстеменсің, көздер көрмей қалады, батыр болып кетеді бәрі. Потому что ат дух береді адамға. Біз оны дух береді. Көрдің бе? Сондықтан осы үкімет тарапынан қолдау болып кішкене бізге көмек болатын болса, осы біз Астанада өзіміз федерациямыз бар. Кеше солтүстікте Омск көкпарға барып қайттық бар. Біз барғанда бір салым алып қайттық деп барған жоқпыз. Бір 150-200 атпен бардық. Біз барғанда сол солтүстік өңірде бата алудың не екенін қазақтар түсінсін, көкпардың не екенін түсінсін деп бардық сол жерге біз. Бата алу деген не үшін? Мына көкпарды біз бүгін не үшін беріп жатырмыз? Біз Қожамберді батыр деген батыр болған, Ақназар ханның қолбасшысы болған, мыңдаған әскердің басшысы болған. Сол батырдың ұрпағымыз біз, былай қарасаң. Сол батырдың ұрпақтарға 5 ғасыр өткенде соғамыз ас беріп, көкпар беріп жатыр. Не үшін беріп жатырмыз біз? Мына елдің батасын алайын деп беріп жатыр. Елден нал алайын деп жатқан жоқпыз, бата алайын деп. Мына елдің халқының ризашылығын алайық деп. Қожамберді батыр кім екенін мына елге таныстырайын деп істеп жатырмыз. Сондықтан сен де бір батырдың баласың. Бұл да бір батырдың баласы. Мынаның бәрі батырдың балалары. Сондықтан жігіттер, мына Қожамберді руын көтеріп, мысалы ұйымдастырдым ғой мен. Аллах берсе, әр рудан жиналыңдар. Өйтсе көкпар беріңдер, елден бата алыңдар. Ұлттық спорт дамытайық жігіттер. Аттың үстінде жүрген қазақ мықты болады жігіттер.